Жаман адамдар толған районнан тез тез кетіп қалу керек еді. Ойбай, ойбай. Қаласың. Ей, ей, ух, көрдіңдер ме, бұл жақта дейтін қаншама адамдар бар, қандай қорқынышты адамдар, адамдарды өлтіріп кетуі де мүмкін. Ух, тез жүгірейінші. Ух, шүкір, шүкір, үйге әрең жеттім ғой. Так, Джессика, қайдасың? Әй, Джессика, шайнекті қойсай, шөлде өлейін дедім ғой. Ей, Джессика, Джессика, саған не болған, Джессика? Ойбай, саған не болған, Джессика? Тез тез полицияға звондау керек. Полиция, полиция. Қайдағы полиция? Мәссаған, қандай тамаша вид көрініп тұр, е? Ой, ештеңе көрінбей тұр екен ғой. Е-мое, достар, ойлаңыздаршы, бүгін бізде дейтін бар емес пе, маньяктың үйіне баратын боламыз. Ойлаңыздаршы, достар, біздің Лос Сантос қаламызда қорқынышты маньяк шығыпты, достар, кәдімгідей адамдардың бәрін өлтіріп, амау, короче. Достар, қазір біз соны дейтін түсіретін боламыз, влог видео түсіретін боламыз сыртынан. Давайте, достар, сендер видеоға лайк басып, каналға жазылып қойыңдар, е? Сендермен бірге болған дегенде, ойбай, сендермен бірге мен, Муркапай. Қалайсыңдар, достар? Амандасып кеттім, кешірім сұраймын. Так, в общем, үйден шығайын, қазір мен ана жақта машинам тұру керек еді, қазір барып көрейін. Е, мына жерде бұға жүр ме? Қалай мынау? Қалай, қалай? Ой, таныстым, мына жақта түрлі бәле жүреді, достар, бұл қала емес қой енді, достар, қаланың шетінде тұрғаннан кейін ба, сондай шығар. Короче, қазір мына жақта менің Range Rover'ім тұрған шығар, е, өз сол баяғы Range Rover'ім бар. Так, осыған отырайық, көп көмек, ласточка менің, достар. Қазір дейтін қалаға қарай жол тартатын боламыз, өзіме камера, ау-мау бәрі салып алдым багажникқа. Қазір, в общем, тема видео болатын болады, достар. Видеоны, достар, соңына дейін көріңдер, достар, қызық болады, қазір көреді. Е-мое, жақсы, достар, қазір дейтін қызық болатын болады. Так, мен қазір қалаға қарай жол тартайын. Ойбай, кішкене соғып жіберген болмаса, енді ештеңе етпес енді. В общем, достар, мен дейтін бағанағы мекенжайға жетіп келдім. В общем, осы жақта бір әйел адамды, достар, ойлаңыздаршы, достар, маньяк өлтіріп кеткен екен. Қазір осында келдім. Мәссаған, мына жақта не болып отыр? Е-мое. Так, мына жақта дейтін что-то түсініксіз заттар болып жатқан сияқты. Қаптаған полициялар келіп алыпты уже, ФБРлер ма, қалай, қалай. Е-мое, мен дейтін не болса, достар, ішке кіріп дейтін жағы өліп қалған адамның атын көрсететін боламын, достар, сендерге. Сосын маньякты да тауып беретін боламын, достар, ше. Так, қазір дейтін мына жаққа кіруге тырысып көрейік енді, мына жақта қаншама полициялар тұр екен енді. Ассалаумағалейкум, полиция көке, қалай, жақсысыз ба? Уағалейкум ассалам, қалайсың өзің? Жақсы, жақсы. Мында не болған, білсем бола ма? Білуге бола ма? Короче, мында дейтін бір маньяк келгенде, короче, бір әйел адамды, екі әйел адамды өлтіріп кеткен. Ішке кіріп көрсем бола ма? Жоқ, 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 қайдағы ішке кіргенде болмайды, сендерге бөтен адамдардың ешқайсысы да болмайды. Бұл тезірек осы жерден кетіп қалыңыз, әйтпесе қазір біз сізді қылмысқа аламыз. Болды, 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 ұстаудың керегі жоқ. Полиция мырза, болды, кеттім, давай, хорошо, хорошо. Е-мое, достар, ойлаңыздаршы, бізде қазір ұстап алу сәл қалды ғой, достар. В общем, достар, мына жерде, достар, бізде екі әйел адамды өлтіріп кеткен екен маньяк, достар. Қазір, достар, біз дейтін бар емес па? Қазір, достар, білесіңдер ме, достар, біз не істейміз, білесіңдер ме? Біз дейтін қазір өтірік ФБР-дің формасын киіп аламыз да, ішке дейтін өтірік тексеруге кіретін боламыз, достар. Сосын дейтін сендерге қазір іште не болып жатқанын көрсететін боламын. Короче, достар, қазір менің машинамда бар еді, бір шетке барып тұрып қазір киімді ауыстырып алайын. Жақсы, жақсы, полиция мырзалар, жақсы, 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 давайте. Уф, е-мое, мына жерде пробка жиналып жатыр, уже дейтін қаншама машиналар келіп жатыр, достар, жолды жауып тастау керек. Мәссаған, ана жерде самолет жатыр ма, қалай, қалай? Жақсы, жақсы, мына шетке кіріп кетейік та. Так, опа, ана кіріп кетейік та, достар, осында біз формамызды ауыстырып алайық қазір дейтін. Е-мое. Хоп, хоп, достар, көрдіңдер ме, достар, мен дейтін киімді ауыстырып алған болатын. Так, осы жерге машинаны қойып кетейін, достар, құлыптап ше. Қазір дейтін ана жаққа осы машинамен баратын болсам, уже қайтадан біліп қоюы мүмкін мені ше. Так что давайте, достар, қазір дейтін біз бар емес па? Жаңағы полиция жаққа қарай барайық қазір. Жәмендеп, осы жақпен, так, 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 қай жақта еді жаңағы? О, мына жақта екен ғой, ойбай, өтірік ойнап қалатын бар енді анасында. Так, енді жаймен білдіртпей кіріп кетейік, адам сияқты кіріп кетейік, типа. В общем, достар, мына өтірік ФБР-дің киімі енді ұқсастық, андай үстіне дейтін жилет киіп алдым, енді броня емес енді. Типа, в общем, андай ФБР-лер киіп жүреді, үсті білесіздер ме, үсті көк рубашка, и мынандай қара шалбар, қара аяқ киім, в общем, білмейді деген ойдамын. Не, так, так, так. ФБР-ден боламын мен дейтін, кіре берейін шығармын. Ой, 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 айта бер. Е, сен, сен дейтін бұл, өтірік қой, ана ФБР дейтін жазуың қайда? Менде жоқ, ол әдейі солай өзі жоқ, жоқ болып сөйлеген ол. ФБР дейтін жазу ма? ФБР. Білмеймін, ФБР дейтін жазу өткенде менің званиемнен айырылып қалғанмын сол. В общем, солай кіре беретін шығармын енді. Ой, болды, болды, болды. Мәссаған, мына жерге ФБР-лер қаптаған, осы полициялар уже қаншама пробка болып отыр, достар, қараңыздаршы. Қазір дейтін жаймен деп, достар, кіріп кететін боламыз. Мына жақта не болып отыр екен өзі? Қайда болып отыр екен? Ой, ойбай, мына жақта болып отқан сияқты ғой. Ассалаумағалейкум, мені тексеруге бола ма? Қайдан келіп тұрсың сен? Мен ФБР-мін, ФБР. Типа ФИП-пін ғой, короче. Бізге дейтін үш ФБР жеткілікті, давай, шыға бер. В смысле, мені білуім керек, мына жерде кім өліп жатыр, мынау, кім өлтіріп кеткен, мынаны екі адам деп еді ғой, қайда біреуі? Бір адамды дейтін уже алып кеттік біз. Оны больницаға барып, оны өзіміздің жеке жерімізде тексеретін боламыз. Мына өліп қалған уже, так что бұны осы жерден бірдеңе қылатын боламыз. А, түсіндім, түсіндім, болды, болды. В общем, осында дейтін бір адам өліп қалды дейсіңдер ма? Болды, болды, түсінікті, түсінікті. Жақсы, онда бұны кім өлтірген, таптыңдар ма, таппадыңдар ма? Жоқ, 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 ешқандай адам таппадық әлі біз дейтін. Қазірше белгісіз болып жатыр. Маньяк дейтін уже қаптаған адамдарды өлтіріп тастаған. Бұл қалада маньяктар көбейіп кеткен соңғы кездері. А, иә, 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 маньяк көбейіп кетті деп естігемін, иә. Жақсы, енді онда істеріңізге сәт, давай, мен кете берейін. Жақсы, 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 давайте. Ух, ё-моё, достар, іште дейтін уже екі адам өліп қалыпты, уже дейтін бір адам алып кетіп қалыпты. Жақсы, жақсы. Апаны жүгіріп шығып кетейік мына жерден, ё-моё. Так, опа, жақсы, жақсы, рахмет, офицер мырза, жақсы, сау болыңыз. Ё-моё. Короче, достар, бізде дейтін іште бір әйел адам өліп қалыпты, достар, көрдіңдер өздерің дейтін. Қазір, достар, біз дейтін сол маньяк табатын боламыз енді бірдеңе қылып, достар, енді ол маньяк қайда оқитынын. В общем, достар, білесіздер ма, достар, осы мектепте бір емес пе, қорлылар сыныбы дейтін бар еді ғой, білесіздер ма? Біздің мектепте ше, қазір қаланың ішінде, ана супергеройлар мектебінде. В общем, сол жерде қорлылар сыныбы бар емес па? Сол қорлылар сыныбына барып көру керек, достар. Сол жақта дейтін маньяктар бар ғой, достар, білетін шығарсыңдар енді. Қазір сол жаққа барып, әйтеуір бірдеңе қылып сұрап көрейінші мен дейтін, сол жақтан шыққан жоқ па екен уже дейтін. Білесіздер ғой енді, маньяктар дейтін әйтеуір адам өлтіре алмаса, тұра алмай ма, бірдеңке, в общем, иә. Қазір дейтін барып көретін боламыз, достар, қорлылар сыныбына барып. Айде, осы жақпен жүретін бе едік, ё-моё, мына жерде қайдан келіп қалған полиция? Полиция деп ғой, самолет, ё-моё, түсініп бермастын. Так, жанында әйел адам тұр екен. Ойбай, мен встречкамен беріп бара жатыр екенмін ғой. Жақсы, достар, біз дейтін қорлылар сыныбына қарай барайық кәдімгі. Қорлылар сыныбы дегенде, в общем, жаңағы мектеп жаққа қарай барайық енді. Может, дейтін олар қорлылар сыныбында, достар, білесіздер ғой, құбыжықтар дейтін кәдімгі түнімен де жұмыс істей береді, жұмыс істей береді дегенде, оқи береді. Сосын оларда вампир бар, сондықтан олар сабақты түнге жаздырып қойған, барлығынан кеш кейін нетеді. А то дейтін білесіздер ғой, достар, қорлылар сыныбы бар емес па, супергеройлармен бірге оқитын болса бар емес па, ол олар дейтін уже жаман болуы мүмкін, достар, ана супергеройлар тиісіп алмау. Короче, қазір дейтін мына жақта иттер жүр екен. Жақсы, достар, қазір біз дейтін сол мектепке барайық екен. В общем, мына жерде қызыл жанып тұр екен, жақсы, өте салайықшы. Маған бәрі ғой, достар, GTA, GTA өлімде, GTA әлемінде, достар, барлығына пофиг, короче, любой затты соғып, адам қағып, білесіңдер ғой, өздері GTA ойнаған шығарсыңдар. В общем, достар, біз мына осы мектепке келген боламыз. Мына жерде мектеп тұр. Так, ешкім жоқ сияқты ғой че-то бұл мектепте, иә. Қазір, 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 достар, ана жақта біреулер жүр екен. Енді қазір, достар, барып сұрап көретін боламыз, ё-моё. Так, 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 по идее дейтін, достар, ФБР киіммен жүре берген дұрыс сияқты негізі ше, а то дейтін ана адамдар уже сұрағыма жауап бермей екен. Ассалаумағалейкум, студент мырза, сізге сұрақ қойсам бола ма? Ей, жұмысыңды істеші бәрі. Жесей, ойбай, не дейді мынау? Жақсы, жақсы, жақсы. Так, мына жақта дейтін, ё-моё, ешкім, так, ешкім жоқ сияқты ғой че-то, достар. Бұл маған дейтін сұрағыма жауап беретін, а енді не істеймін, достар, мен дейтін, ё-моё, ана жерде енді, достар, енді маньяк өмір сүреді екен енді. Енді осы жақта енді, а, ана жақта бір студент келе жатыр, достар, барып сұрап көрейік сол студент, ё-моё. Салам, студент, салам, студент пе бұл кісі? А, ойбай, бұл көшеде жүретін кісілер екен ғой. А, жолда өтіп бара жатыр. А, мына жер көше екен ғой, достар, мектептің жаны. Ё-моё, достар, енді біз қалай кіреміз мына мектептің ішіне? Мектепте уже свет жанып тұр, бірақ дейтін ішке кіре алмай ма, бір бәле, достар, көрдіңдер ма? Светті өшіріп тастаған ба, бірдеңе, короче. Енді қазір, достар, енді біздер бірдеңе қылып, енді жаңағы енді бірдеңе қылып маньяк табуымыз керек енді. Или, достар, келесі бөлімде маньяк табатын шығармыз, достар. Давайте осы жерден мен видеоны аяқтап тастайын. Сіздермен бірге болған мен, Муркабай. Достар, өздері көріп тұрғандай, бізде дейтін осы қалада маньяк көбейіп кеткен. Енді, достар, келесі видеода сол маньяктарды табатын боламыз міндетті түрде. Арнаға тіркеліп, лайк басып, достарыңа бөлісіп қойыңдар видеоны. Ал сіздермен бірге болған мен, Муркабай. Сау болыңдар, достар, пока, пока. Муркабай бірдеңе, бірдеңе, бірдеңе деп сөз құрастырып жүретін ғой кезінде. Жақсы, давайте, достар.